Биыл аты әлемге мәшһүр геолог ғалым қазақтан шыққан тұңғыш КСРО ғылым академиясының академигі, қазақ ғылым академиясының бірінші президенті Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың туғанына 115 жыл толды. Айтулы күнге орай Алматыдағы мемлекеттік орталық мұражай қазақ жерінің ұлы ғалымы тақырыбына көрме ұйымдастырды. Төрт бөлімнен тұратын экспозицияның алғашқы үш бөлімі ғалым өмірін қамтыса, мұра деп аталатын бөлімі Қаныш Сәтбаевтың жазып қалдырған еңбектерінен құралған. Мұражай сөрелерінде тізілген басылымдардың қатарында орта мектеп оқушыларына арналған қазақ тіліндегі тұңғыш алгебра оқулығы көзге түседі. Бұл жан жақты тұлғаның ұлттық құндылықтарды зерделеуге арналған жалғыз еңбегі емес. Шоқан Уәлихановтың «Едіге» поэмасын жаңағы араб тіліндегі, татар тіліндегі сөздерді жаңағы қазақ орфографиясына келтіріп, жаңағы жөндеп өзінің бір дәлелдеген жұмыстарын жасағаннан кейін оны қазақ оқырмандарына жаңағы сайғып жасағанын біз білеміз. Көрмеге ғалымның тікелей ұрпақтары, қыздары мен немерелері келді. Олар мұндағы жәдігерлер мен фотосуреттерді көріп, әкелерімен, аталарымен қайта қауышқандай әсерде болғандарын айтады. Затаевшпен болған бір кездесуде атамыз Бородиннің бүкіл әлемге әйгілі «Князь Игорь» операсындағы «Қыпшақ қыздарының әні қазақтың ғазиза» деп аталатын халық әні негізінде жазылған деді. Сонымен бірге атамыз Затаевштің қазақтың 1000 әні және 500 әні мен күйі деп аталатын жинақтарына енген 25 әнді айтып, сол туындыларға қатысты мағлұмат берген. Көрмеге келген жас ұрпақ Қаныш Сәтбаевтың Уинстон Черчилль, Марго Фонтейн сынды белгілі саяси, мәдени қайраткерлермен таныс болғанын, сондай-ақ ғұлама ғалымның қай жерде жүрсе де қара домбырасын қолынан тастамай дәстүрлі өнерден қуат алғанын білді. Ал Қаныш Сәтбаевтың жетекшілігімен жасалған орталық Қазақстанның металогендік болжам картасы өткен ғасырда өмір сүрген ұлы ғалымның анықтаған пайдалы қазба қорларының осы күнге дейін барланып жатқанының айғағы. Демек, бірегей тұлғаның атқарған еңбегі әлі талай жыл халық игілігіне жарары хақ. Дана Бақтығали, ғалым Шалабаев, Алматы.